Хей, сәлем, достар! Сіздермен бүгін Мейрам KZ, Мейрам KZ. Бүгін сіздермен «Қысқасын айтқанда» деген видео түсіретін боламыз. Қысқасын айтқанда, мен бүгін аяғымды шығарып алдым. И 1-1. Блестящий удар Джермейна Джонса на 64-й минуте. Достар, мен осындай футбол ойнаймын деп, осындай жағдайға қалып жатырмын. Ойнағанда абайлап ойнаңыздар, достар. Осылай болды. Енді көп видео шықпай кетті, сол себепті кешірім сұраймын. Енді «Қысқасын айтқанда, аяғымды шығарып алдым» деген видео. Осындай аяғымды шығарып алдым. Сіздермен бүгін Мейрам KZ. Бүгін біз «Аяғымды шығарып алдым, қысқасын айтқанда» деген видео түсірдік. Ұнаса, лайктарыңызды басып, коммент жазып кетіңіздер. Давайте, сіздермен бүгін Мейрам KZ.